алгоритм дегеніміз не және бағдарламашылар үшін алгоритм не үшін қажет және алгоритмді қалай үйренуге болады оңай тәсілдер арқылы алейкум менің атым ертай бүгінгі видеода мен осы сұраққа жауап беретін боламын шамамен төрт жыл бұрын мен программалаумен айналысуды бастадым яғни компьютерлік программа жазумен бірақ алгоритмді мен қарағаныма алты ай ғана болды енді шыны керек бұл өте дұрыс емес себебі ә, былай қарайтын болсақ кез келген программаны алгоритмсіз де жазуға болады бірақ алгоритмді білетін болса белгілі бір тапсырмаларды оңай және ыңғайлы етіп түсінікті етіп шешуге болады алгоритм дегеніміз белгілі бір істің орындалу реті қарапайым өмірде алатын болсақ үй салумен айналысасыз мысалы үй сала үй саламын дедіңіз үйді салуды неден бастайсыз бірінші нені істейсіз екінші үшінші төртінші бесінші бесінші мысалға мынадай болуы мүмкін бесінші егер мынау болса мынаны істеймін мынау болса мынаны істеймін немесе алтыншы жетінші дейсіз де егер ақша ауысса мысалға газ өткіземін болмаса өткізбеймін деген сияқты осындай алгоритмнің түрлері көп қарапайым өмірде қолданылады ал программалау тұрғысында ол өте күрделі тапсырмалар мен шағын тапсырмаларды шешуде қолданылады алгоритмнің түрлері көп сұрыптау алгоритмдері мысалға алатын болсақ немесе белгілі бір аралықты табатын алгоритмдер енді оны өзіңіз үйрену барысында қарайтын боласыз қарапайым ғана гуглге ге мысалға алгоритм деген сөзді мына жерде былай жазылады осыны алгоритм мына оның орнына а салып іздеп көріңіз сол кезде сізде мына жерде бір сөз шығады может сіз былай іздеген шығарсыз яғни алгоритм деп бұның өзі алгоритм және бұл декстер алгоритм деп аталады қашықтағы белгілі бір мысалға қарапайым тілмен енді айтатын болсақ белгілі бір аймақтан қажет болу мүмкін дүниені табу яғни әріптен бұл қатен табуға көмектеседі яғни бұл өзі алгоритм болып есептелінеді жеке тәжірибеден алатын болсақ ә, мен бір деректер базасына ә, мынадай тапсырма туындады деректер базасында қолданушылардың ақпараты сақталған және посттар сақталған және қосымша ә, сондай ә, ақпараттың ішінен ә, бір іздеу керек яғни посттың ішінен белгілі бір сөздер бойынша жарнамаларды іздеу керек та ал сол іздеген кезде егер жоқ болған жағдайда яғни аймақ бойынша іздейді ғой мысалға алайық жиһаз дейді асына астына алматы облысы дейді және осындай аймақ егер сол аймақта жоқ болатын болса оны алады да көршілес тұрған алматының қасында мысалы қандай облыс бар соның біреуінен іздейді және астын шығарып отыратын және алматы облысында ештеңе жоқ және ә, сізде осындай көршілес аймақта орналасқан осындай облыстың атын шығарады және осындай жарнамалар бар деп тек қана сол облыста тұрған жарнаманы шығарады енді осыған мен біраз бас қатырып көрдім және былайға шештім оны тек қана көршілес ол әр облыстың көршілес орналасқан облысын жеке таблицаға ашып соның ішіне идентификаторларын сақтап қояды және іздеген кезде табылмаған жағдайда сол идентификатор бойынша посттарды іздейді яғни yani, алгоритм осындай болды егер ештеңе түсінбеген болсаңыз әрі қарай қарай беріңіз себебі бұл алгоритмді білмейтіндерге өте қиын енді қосымша фейсбуктың алгоритмін алайық та ә, мысалға сіз поиск деген жерге біреудің атын жазатын болсаңыз сізге бірнеше секунд болмай соны тауып береді ал негізі фейсбуoкқа тіркелгендер саны екі миллиардқа жоқ. ойлап көріңіз екі миллиард адамның ішінен сонша тез уақытта табу бұл оңай жұмыс емес яғни бұл жерде күрделі бір алгоритм орналасқан бірақ мен оны сізге айта алмаймын себебі мен өзім де білмеймін оны басқа бір біреуде де біледі деп айта алмаймын енді оны faceбуokтың өзінің инженерлерінен басқа әрине әрине былай шамамен топшылауға болады бірақ ол ә, бүгінгі сабақ оған арналмаған енді алгоритмді қалай үйренуге болады алгоритмді мен үйрену үшін адитя бахаргава деген кісінің жазған грокам алгоритми деген кітабы бар соны оқуды ұсынамын Ә, нөлден бастаушыларға арналған алгоритмді түсінбейтін болсаңыз не екенін бұрын көрмеген болсаңыз немесе аздап қана білетін болсаңыз да сол ә, кітаптан бастасаңыз болады және ол кітапқа сілтеме осы видеоның астында бар және осымен видеоны аяқтаймын келесі видеосабақта кездескенше және каналға жазылуды ұмытпаңыз қандай да бір сұрақтарыңыз болса осы пікірге жазып қалдырсаңыздар болады